Ербол әкеміз менен сол әкеміздің үйіндегі нәзігі болған, Ақотаудың қазығы болған, дастарханда 90 түрлі мәзірі болған Саниядай анамыздың Меккедей шаңырағында қуаныштың қоңырауы сыңғырлап, неге жетсе де ерен еңбектің арқасында бақыттың басын иіп жүрген осы екі кісінің Құдай көктен сұраған жерден беріп қуантып, ақ түйеннің қарны жарылып, ақ бауырсақ босаға дейін төргеден шашылған ұлы мереке, бүгінгі қуанышқа ағайын барлығымыз қол салуға емес, жақсылықтан жар салуға келгеніміз айдан анық. Той құтты болсын, қош келдіңіздер дейміз ағайын. Осы сенің қуанышыңа жиын алған барша ағайын туысқандардың үйінде қандай бір қуаныш болса, тізеңнен тік тұрып қызмет жасауға ант етем. Ант етіп жатыр ағайын, қызметтеріңізге жарасын Құдай қаласа. Осы бүгіннен бастап алуа мен ұстаған қолым ешқашан ажырамауға ант етем. Жастардың қолы ешқашан ажырамасын. Кешкі сағат 10-нан кейін сыртқа шықпауға папстоятельство көрем. Достарын да қимайдыр ғой жаным. Бүгіннен бастап барлық тапқан табысыңның бәрін алуаның қолына кеп тапсыра бере беруге, бере беруге ант етем. Үй! Ой, о, касса бошым алуада. Алуада көрдіңіз ғой, қазір мен де сөйлеп-сөйлеп кеп тоқтап қаламын, сізде ант етем дейсіз. Бүгіннен бастап осы Абылайды жұмағым деп, Абылайдың ата-анасының разылығын алып, осы әулетті барша көбейтуге ант етем. Ұрпақтарыңызбен мың жасаңыздар Құдай қаласа. Осы ұстаған қолым Абылайдан ешқашан ажырамайды деп ант етем. Ант етіп жатыр ағайын, бір жақсылап шапалақ ұрып қойыңыздар. Құдай қаласа Абылай хан бай болып кетіп, 40-қа келген кезде олигарх болып, шариғаттың шеңберімен екінші әйел алам деген кезде алып беруге в общем оттама деді ғой саған. Бүгіннен бастап бақытты өмір кешуге ант етем. Жастар бақытты болсын ағайын, бір жақсылап шапалақ ұрайық. Жастар той төріне кеттік, ал кеттік. Мынандай шапан көкі, Базарбай көкі, біле білсеңіз мынандай шапан Қазақстан Республикасы бойынша екі адамда бар. Біреуі сізде, екіншісі Геннадий Головкинде. Құтты болсын шапаныңыз. Ауылға барам бәрі де туа сер жаққа. Бүгінгі тоймен құттықтасып, жымықтасып, кешігіп қалам ба деп аяқтарын сылып басып, костюміне үтік басып, шалбарын ұқып тасып, шаштарын тұрғызып, қастарын жұлғызып, сақалмұртты қырғызып, мәшинесін жүргізіп, келіншектерін мінгізіп, бала шағасын күлгізіп, болады той деп бір қызық, бір Аллаға сыйынып, тас сыйын боп түйініп, әдемі боп киініп, тойдың дәмін бұйырып, жамандықтан тыйылып, жақсылыққа сыйынып, осы кешке жиылып келіп отырған ардақты ағайын. Илахи аумин деп қол жаяйық. Илахи аумин, Құдайым қолдасын, еш жаманшылық болмасын, еліміз аман, жұртымыз тыныш, тойдан тойға аман есен жете берейік. Аумин деп бата беретін ата керек. Мына жүзі жылдан түгілме дейді Абылай. Қараш, қандай керемет жерден қыз алып отырсын, киелі Тараздан. Мына қазақта жақсы сөз бар, мына екі ел тату болуы екеуіңе байланысты. Үйде ыдыс-аяқ сыдырламай тұрмайды дейді Абылай. Егер үйде ыдыс-аяқ сыдырлаған жағдайда сен еркексің ғой, ашуға бой алдырып, алуаға қол көтермей, үндемей сыртқа шығып кете сал. Егер сыртта кірген кезде тағы да алуа сол ұрысты бастап, нервіңа тиіп атса, сен еркексің ғой, ашуға бой алдырып, алуаға қол көтермей, үндемей сыртқа шығып кете сал. Сосын өзің далаға үйреніп қаласың. Бақытты болыңдар екеуің, саған қолдарың ажырамасын. Ары қарай үлкенімізден жалғайық. Келіңіз, келіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Тамаша. Тамаша дейді. Сіздің көңіл күйіңіз? Керемет. О, міне осындай болу керек көңіл күй деген. Енді мына Аллаға шүкір бір балаңыз екеу болып жатыр. Бүгін осы Сания анамызбенен шаңырақ құрып, бір шаңырақтың астында өмір сүріп жатқандарыңызға неше жыл болды? 30 жыл болды. Қанша? 28. Нақсы 2 жыл қайықта жүр? 30 жыл дейді. 28 жыл болып тағай, бір шапала құрмайсыздар ма? 28 жыл, күміс той. 28 жыл бойы осы кішігірім отбасыда мемлекет, 28 жыл бір мемлекетті кім басқарып, кім билеп келді? Назарбаев. Үй! Назарбаевтың қасы не сізді шаңыраққа? Осы 28 жыл осы шаңырақты кім билеп келді? Өзі.
Korkmayınız men деп. Kim? Men. Ey bir şabala korkmayınızlar. Men de. Kengizden. Alğa şığınız 28 yıl osı şağıraqtı men bilek geldim deydi. Körek kalay bilegen. Bir zajigatli muzika oş. Al get. Koşemet sizlerden. Körek kalay bilegen. Hoppa. Hop hop hop. Жүректегі бұзған сезім қамалыңды Сағыну мен жүрмін қатты жанарыңды Әй күлім десең етті түрмей қабағын Күттірмексің қанша енді жауабыңды Әй дұрс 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 жүрек қағаны Дұрс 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 Шыныңызды айтыңызды 28 жыл үйді кім билеп келді? Ербол Дұрыстап билесеңші енді Кет Жіберім аясыра ал кеттік Қошемет сіздерден Апа! Ай! Ай, ай, өшір, өшір. Өшір, өшір, өшір. Ой, ой. Шпаргалға қолдануға болмайды. Құдағи кеңізші, міне, қандай керемет қанат сөздер айтып атыр. Құдағиға шапала құрмайсыздар ма? Міне. Абылай, менің мынандай енем болса, Менің нанда енем болса, мен ана жерде тұрмайтын ем. Жүгіріп келіп енемнің бетінен сүйіп алатын ем ше. Просто мен енем онша мен соқпады бар ғой. Бата жайнап өскен гүлге бінде барамын. Кесіңші. Кесіңші. Басында кішкене қорқасың, абылай. Кейін үйренесің. Ене деген осы кісі. Жаным. Күшті ма? Әй, не күшті? Мына енесі қышақтады да батерея бақ болды. На, екі шетінде тұрған екі мужиктің түрі таныс па? Құттықтап қойса, олар да қуанып тұр ғой негізі. Аға, келін ұнады ма? Конечно, ұнады. Келін ұнады дейді, шапала құрмайсыздар ма? Келін ұнады. Қол ұзарды ма? Ұзарды. Тіл ше? Қысқарды. Тіл қысқарды дейді. Мына екі бала бақытты болсын десеңіз, ол тілді әлі жұтас. Жақсылап шапала құрып қойыңыздар. Ұлайым осы келін шаңырағыңызға тастай батып судай сіңсін. Батпаса батырас, сіңбесе сіңдірес уже сіздің қолыңызда келін. Ана таудың басынан, ана таудың басында қазақ құдасын көргенде, о, құдам менің деп жүгірген. Қаз 1-2-3 деймін, е, құда деген болмайды. Жақсылап айқайлап, е, қуанып кеттік. 1-2-3 Е, құда! О, давай! Ой, күшті! Ғай, дегі! Ерболдар мықты! Вот, мына екі баланың тып-тыныш өмір сүруі екеуіңізге байланысты. Екеуіңіз тыныш болсаңыздар, екі бала тыныш. Енді біз қыз алып отырмыз. Қыз алғанның назы бар дейді. Құдағиды еркелетеміз. Құдағи! Құдағиым менің. Қоятсаңшы айтам ғой мен. Құдағи. Құдағи. Жаным менің. Жаным менің. Ойбай дегі. Екеуіміз. Екеуіміз. Ұрыспаймыз, ұрыспаймыз, ұрыспаймыз. Ұрыспаймыз, ұрыспаймыз, ұрыспаймыз. Сен бастамасаң, мен бастамай. Ойнап айтатын аға. Үш рет бетінен сен қойыңыз. Үш рет бетінен. Ағайын бүгіннен бастап, арғын елімен бектеміз. Елі мың жылды құдағи болды. Рахмет. Енді қанат қандай жеміс жидек жақсы көресің? Алмұрт. Қойшы. Сен перзік жейтін сияқты, ашығы бар сияқты. Алмұрт. Груша. Айтып қойды ғой алмұрт деп орысшасын айтып тұрғаныңыз. Апельсин. Апельсин. Арбуз. Ей, жаным, жаны. Арбуз. Банан. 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 Братан, бір асықпай, бір капуста жеп отырады. Жүзім, жүзім. Жүзім, жүзім. Жүзім, банан, арбуз, апельсин, алмұрт. Мен қазір қай фруктыдың атын айтам, сол кісілер ортаға шық билейміз. Мысалы... Жібер маэстро. Ал кесе. Опа! Oh,
Екеуіңіз Еке Нағашысы против құда. Қандай өлең қойсың құдаке? Шаршама да шаршама. Ау? Шаршама? Болды. Бол. Құданың сұрауы бойынша шаршама. Жігітке күлімдеп, жігіт қызды сүйресін. Көңіліңді байқай, әнді шырқап айтайын. Бәрі тұрып. Құдаке, негізі өмірде күлесіз ба былай? Күліңізші бір аға. Кім жеңді? Кім күшті биледі? Достық жеңді, достық. Ойбай деген. Құдалық жеңді. Бергісі келмейді ғой дегенсің деген. Ой алла. Құда қалай биледі? Нұрбол құда. Нағашысы ардақ. Сыйлық. Сыйлық әкеңіздер. Бүгінгі ойында бірінші орынды алған ардақ пен бақыт. Ардаққа 5-3-тік темекі. Рахмет. Бүгінгі ойында гран-приді алған Нұрбол Құда мен Айзара Құдағи. Рахмет. Сіздердің осы жерге келгендеріңіздің өзі жеңіс ойынға шығып. Мынау арнайы Құдаға. Ай, бұл Құдағиға. Мынау сізге. Кімге бұл? Құдамызға. Аха, мынау? Мынау Құдаға, мынау Құдағиға осы жерге. А, мынау Құдағиға ма? Иә, осы бола берсін. А, кеңіз. Құдаке, бағана мен айттым тойдың басында. Кім бірінші орын алады, соған 5000 теңге дедім. Міне, арнайы уәде уәде, шапала құрып қойыңыздар, 5000 теңге. Bakan mı? Olsun sizge. Canım. Canım. Bana golün olsun ki. Canım. Tırsız bop top finalga çıkarken.